Президент Джо Байден әкімшілігі Украинаның алыс қашықтықтағы нысандарды қирататын америкалық зымыранды қолдануына ақыры рұқсат берді. Ресей бұл жағдайды тіпті шиеленістіретін шешім деп қабылдады. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Ақш президенті Джо Байден Украинаның америкалық ұзақ қашықтыққа арналған атакамыз зымырандарын Ресейге қарсы қолдануына ақыры рұқсат берді. Бұны Құрама Штаттар үкіметінің өкілдерімен осы мәселемен таныс адамдардың сөзіне сүйеніп Рейтер агенттігі хабарлап отыр. Дегенмен ақпарат ресми түрде жарияланбаса да Украина президенті Владимир Зеленский мәлімдеме жасап, бұл ракета өз жайын өз айтатынын ескертті. Бүгін ақпарат құралдары біздің рұқсат алғанымызды көп хабарлап жатыр, бірақ соққы сөзбен жасалмайды. Мұндай нәрселер жарияланбауы керек. Ракеталар өз жайын өздері міндетті түрде айтады. Болжамдар қарағанда Украина америкалық қаруды Ресей аумағындағы нысандарға соққы беруге таяу күндері кіріседі. Вашингтон бұған рұқсатты Ресей өз армиясына көмекке солтүстік Кореядан мыңдаған жауынгер тартты деген хабардан кейін беріп отыр. Осыдан бірнеше сағат бұрын Кремль атап өткенде Байденнің шешімі Украинадағы жағдайға батыстың араласуын күшейтіп шиеленісті тіпті ушықтырайын деп отыр. Әрине, біз жарияланған ақпаратқа назар аудардық. Мұның бәрі шиеленістің жаңа деңгейге шыққанын көрсетеді. Және де бұл ақштың жанжалға килігуінің өзгеше көрінісі. Тағы бір айқын жайт сол, Вашингтондағы биліктен кетіп бара жатқан әкімшілік осы әрекетімен отқа май құю саясатын әрі қарай жалғастыратынын аңғартып отыр. Атакамс, яғни армияның тактикалы зымыран жесі Хаймерс қондырғысынан ұшырылатын баллистикалы ракета. Ол 305 шақырым жердегі нысанға дәл тиюі мүмкін. Вашингтондағы соғысты зерттеу институтының дерегінше Ресей аэродромдарын алысқа көшіргенімен оның жүздеген әскери нысаны осы зымыран жететін жерден әлі әкетіле қойған жоқ. Бұның шын мәнінде маңызы зор. Егер осы ракеталар Ресей аумағында қамтамасыз ету желілерімен жауынгерлер жиналған жерге тиетін болса, мұндай жағдайда Ресейдің күш жұмылдырып шабуылдау мүмкіндігі шектелер еді. Қысқасы, бұл үлкен қадам. Дегенмен ол ойын ережесін өзгертетін дүние емес. Өзгерістер осы рұқсатпен бірге өзге де ұсақ түйектер жиынтығынан тұрады. Бірқатар сарапшылардың ойынша енді Британия мен Францияда өздерінің Скальп, Шторм Шэдоу зымырандарын Ресейге қарсы қолдануға рұқсат етуі мүмкін. Олар да америкалық ракета тәрізді алыс қашықтыққа арналған. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.